Алматылық мультипликатор Глеб Пономарев қазақ хандығы дәуірінің жауынгерлеріне жан бітірді. Ол суретші Талғат Леужановтың Әбілқайыр картинасын негізге ала отырып бейнебаян жасаған. Қазір жастар сурет көрмелеріне бармайды, бірақ әлеуметтік желіні қолданады. Сондықтан осы формат арқылы тарих пен өнерді насихаттауға үлес қосқым келеді, дейді мультипликатор. Мультипликатор үшін мұндай ауқымды картинаға жан бітіру оңай болмаған. Бұл өте ыждахаттылықты қажет ететін жұмыс. Глеб онда бейнеленген әрбір кейіпкерден бастап, киім кешегі мен сауыт сайманына дейін баса мән берген. Оған қоса табиғатқа да жан бітіреді. Соның бәрін 100 бетке бөліп, әрқайсысын қолмен өңдеп шыққан. Нәтижесінде байрақ желбіреп, жылқылар кісінеп, күн күркіреп, бұлт жөңкіген көрініс пайда болды. Ол басты картина ретінде Талғат Тілеужановтың Әбілқайыр картинасымен жұмыс деген. Видео толық болу үшін Есенғали Садырбаевтың дала суретінде қолданды. Бұл біздің тарихымыз емес пе? Өз басым суретті алғаш көргенде оның атмосферасына таңғалдым. Онда сарбаздардың аңыраққа шайқасына кірер алдындағы дайындығы бейнеленген. Суретте жауынгерлердің жүзі қатал, сұсты етіп салынған. Осы эмоцияны басқаларға жеткізгім келді. Жалпы бәрі үйлесімді болып шықты. Түсіне өзгеріс енгізіп анимация жасадым. Бұл мультипликатордың картиналарға жан бітірген алғашқы жұмыс емес. Осы бағытта жасалған бірнеше еңбегі бар. Ол қолы бос уақытында осындай ерекше видеолар жасаумен айналысады. Пономарев тарихи туындылардың бұқаралық ақпарат құралдарында, кинода және әлеуметтік желілерде көбірек болғанын қалайды. Көпшілікке ұнады, хабарласып айтып жатыр. Қазір адамдардың барлығы жұмыс басты, жастарда галереяға бара бермейді. Ал әлеуметтік желіні барлығы қарайды. Осыны дұрыс пайдаланған жөн деп білем. Картина авторы суретші Талғат Тілеужановтың айтуынша, оның идеясы екі бөліктен тұрады. Пономарев олардың біреуін ғана қолданған. Қылғалам шебері бұл еңбекті салу үшін бір жыл тынбай жұмыс істеген. Қарлығаш Қайыпбекова, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматыдан.